Кеше біз видео түсіргенбіз. Сменда болған балдарға зарплата біз айтақты 10 000 теңге сменға береміз, а одан бөлек каждый сатылған аяқ киімге 500 теңге деп. Ақжан 8 аяқ киім сатқан, Нұрдәулет шиелі деп айтамыз енді оны. 9 аяқ киім сатқан. Бүгінгінің рекорды, значит, 4,5 теңге 10 000-нан бөлек алады. Нұрдәулет Қалмырза ғой, значит. Ол 7 аяқ киім сатқан. 3,5 теңге дополнительно алады. Бекжан 7 аяқ киім сатқан. Ол да 3,5 алады. Жалпы бұл арқылы біз не білгіміз келеді? Бізге күніне примерно 30 бен 50 штуктың арасында аяқ киім өтеді. Бүгін 31 аяқ киім өткен, олар киімдердің ақшасы тұр, походу. Осылай, қайсысы жақсы сауда істеу келеді, қайсысының ынтасы бар, қайсысында желание бар көру үшін жалпы осындай біз кішігірім турнир жасадық. Мұртымыз өсіп кеткен болмаса, басқа бәрі нормально olur. Ертең аламыз да. Так, кеш жарық достар, бізде бүгін екінші смена шықты. Бізде жалғасып жатыр, міне каждый аяқ киім 500 теңге деген. Айдос бүгін 10 аяқ киім сатқан. Нұрсат бүгін 8, Тілек 6, ескі қасқыр Бекжан енді 15 аяқ киім сатты енді. В общем, осылай зарплата, кассаны жауа бер. Так, сразу зарплаталарын беріп жіберейік. Нұрдәулет қызық жағдай. Семьясына кетіп қапты. Маған біраз ескертіп деп айту керек қой ендігіде. Ондай жағдайлар болмайды бізде. Кетті. Семейнілер бірден көрінеді, жолдастарына жібереді. Маманкы ма? В общем, отбасына жібереді ғой енді, ары қарай. Отбасы құрамы үлкен ғой. 705, 14 000. Кетті. Одан кейін Тілек 13 000 болады. Так, біздің ережелер бәріне тең. Осы бір магазинге кіріп атқан адам, результат осылай. Әлі күнге дейін стикерға жазып жүр, стикерға. Блокнот алып қойыңдар дедім. Алған, бірақ әлі әкеліп үлгермеген. Кешегі күннің итоғы мынау, бүгінгі мынау. Каждыйың блокнотқа көшіріп алыңдар, маған бір апталық результат қызық, кім қалай жұмыс істейтін, иә. Осыған байланысты премия береміз деп айтып қояйық. Премия береміз десем, может, қатырақ жұмыс істейтін шығар.